Адам баласы керуен сияқты тоқтады, көшті де кетті. Шыққан жан қайтып енбейді, өлгендер қайтып келмейді. Ажал жетпей өлмек жоқ. Алыс жолды көзбен көр, көкейге түй. Ат шабады, ер шаттанады. Қанша тасып тулағанмен өзен теңізді толтыра алмайды. Қанша қалың жауғанмен қар көктемде қалмайды. Гүл жайнаған шалғын да қара күзге қалмайды. Құстың қонар жерін су білер, малдың барар жерін ну білер. Топырақ тау болмайды. Айтар сөзді ойлап айт. 30 тістен шыққан сөз 30 сан ордаға жайылар. Ат аяғы ақсауық, ақын тілі қақсауық. Ескі киімнің биті ащы, жетім баланың тілі ащы. Көк шүйгінің киік білер. Жайылымның жақсысын жылқы менен құлан білер. Сүрлеу сырын түйе білер. Іннің аузын түлкі білер. Керуеннің түнгі жүрісін торғай білер. Ердің батқанын ат білер. Ауыр жүктің мехнатын тұғыр емес, тұлпар білер. Саз орайын бөкен білер. Қапелімде бас ауырғанын ми білер. Ер жомартын, кісі ақылын жырау білер. Бас аман болса, бөрік табылады. Ауырған жерін ауру біледі. Дәулетті ұл ошақтың қоры, дәулетсіз ұл атаның соры. Ұлдың күні күн емес, атадан мал қалмаса, ата малы пұл емес, баста ақыл болмаса. Қанша байлық жисаң да, бұйырғаннан артық кие алмайсың. Тебегеннің таның сүзеген айырады. Ат арытпай жол бітпейді. Пасыққа дәулет бітпес. Ат жемейтін ашы шөптің шыққанынан шықпағаны игі. Адам ішпес ашы судың аққанынан ақпағаны игі. Атасының атын шығармаған жігерсіз ұлдың туғанынан тумағаны игі. Жалған сөздің болғанынан болмағаны игі. Сауыттың қасиеті қылышпен ұрғанда, аттың қасиеті жаудан алып шыққанда көрінер. Шіріген мақтадан мата шықпайды, ежелгі дұшпаннан дос шықпайды. Көп қорқытады, терең батырады. Жалғыз жігіт қол болмас. Бос ыдыстың түбі мықты болмас. Қыз анадан үйренбей өнеге алмас. Ұл атадан үйренбей сапар шекпес. Әдепті сөйлеп тыныш отыр. Ұл ақылды хош көрмес, ата үлгісін көрмесе, қыз жарылқап
ас бермес, ана үлгісін көрмесе. Ұл атаның сыры, екі көзінің нұры. Сүйеуі бар құл болмас, күйеу бала ұл болмас. Түбі жат бала туғандай болмас, ішер жер, киер де кетер, бірақ көрдім демес. Ананың хақы, Құдайдың хақы. Тәкаппарлықты Тәңірі сүймес. Дүние мал шашылмай, мырза деген атақ жоқ.